Қайырлы күн, достар! Бүгін мен сіздерге құмар ойындарынан қалай өз еркіңізбен бас тартуға болады, eGov арқылы, телефон арқылы стоп қойып, қызметті тоқтатуға болады. Ол үшін менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Ең бірінші осы eGov Mobile приложениесін тартып аласыз, оған тіркелесіз. Қалай тіркелу туралы менің каналымда бар. Және бұрын тіркелген болсаңыз, осылай «Кіру» деп кіре бересіз. Осы жерде, міне, «Қызметтер» бөліміне барамыз. Кішкене төмен қарай түсірсеңіз, «Спорт» деген бөлімге барамыз. Тағы да төмен қарай түсіре береміз. Міне, «Құмар ойындарға және немесе бас тігуге қатысуды шектеу жөнінде сервис» дейді. Осыны қолданамыз. Осы жерге сіздің аты жөніңіз шығады. «Жыл» дегенге неше жылға дейін шектеу қоясыз, соны таңдайсыз. Мен өз жағдайым 2034-ке дейін, маған керек жоқ. «Ай» дегенге қай айға шейін 2034-тің, соны таңдайсыз. Және мына жерде заң жазылған: «Ойын бизнесі туралы Қазақстан Республикасы заңының 15-те 1 бабының бірінші тармағына сәйкес, 21 жасқа толған Қазақстан Республикасының азаматы өзін 6 айдан 16 жылға дейін мерзімге құмар ойындарға немесе бас тігуге қатысуын өз бетінше шектей алады» деп тұр. Қызметті алу. Қызметке қол қоямыз. Болды. Шектеу 2024-тен 2034-ке дейін. Қосымша сұрау жоқ. 120 айға шектеу уақытылы жасалды. Болды. Видеом сіздерге пайдалы болса, лайк басып, комментарий қалдырып кетуді ұмытпаңыздар.